Арма көрермен, арнада апта тынысы. Студияда мен Нұрболат Қуантайұлы, сурдо аудармашы Кенжегүл Мажикова. Алдымен апта бойғы жаңалықтарды назарларыңызға сұнбақпын. Балабақшаларға бейне камералар орнатылады, әрі оны барлық атана өздігінен қарай алатындай мүмкіндік берілмек. Өңірде зорлық зомбылықсыз 16 күн акциясы белсенді жүріп жатыр. Аймақ бойынша құқық қорғау органдары, дін өкілдері мен психолог мамандар бастаған арнайы жиын кездесулер өтуде. Биыл Қазақстанда 20 жылдан аса уақыттан бері болмаған ерекше жылы қыс болады деп күтілуде. Бұған не себеп? Осы аптада облыс әкімі Асхат Шахаровтың төрағалығымен өткен аппараттық жиында бірнеше өзекті мәселе талқыланды. Алдымен өңірдегі автожолдардың қазіргі жағдайы мен саланы одан әрі дамыту жөніндегі жоспар қаралды. Сондай-ақ бүгінгі күннің өзекті мәселесі болып отырған буллинг пен тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу жайы айтылды. Тағы бір маңызды мәселе балабақшадағы қауіпсіздік. Жыл басынан бері облыста 730 шақырым автомобиль жолы, оның ішінде 128 шақырым республикалық маңызы бар автожол, 602 шақырым жергілікті маңызы бар автожол жөнделіп салынды. Атқарылған жұмыстың қорытындысы бойынша жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жолдардың үлесі 75,18%-ға жетті. Жоспарлы көрсеткіш 74%. Облыс әкімі Асхат Шахаров мемлекеттік сатып алу конкурстарын алдын ала өткізу, соның ішінде қажетті құрылыс материалдарын дайындауға тапсырмалар берді. Бұдан өзге жол құрылысы процесін бақылауды күшейту, ұлттық жол активтері сапасы орталығының барлық жобасын бақылауға тарту міндеті қойылды. Объектілерді түпкілікті қабылдау үшін ескертілерді жою және бұл конкурсты беру нәтижелі бойынша жүргізу и келесі жылға алдағы уақытта аудандар мен Ақтөбе қаласының әкімдігі барлық нысандар бойынша келісімшарттар жасауды қамтамасыз етіп бюджеттен қажетті қаражат қарастыруды сұраймын. Және жергілікті маңызы бар автожолдардың бәрін атап қарап шықтық. Жалпы жергілікті маңызы жолдар бойынша 23 жаңа біздер станциялар қондыру керек. Ол 117 миллион теңге құрайтын. Жалпы сумма 2,7 миллиард теңге қажет етеді. Осы жұмыстарды келесі жылдан бастап кессек дегенмін. Жыл басынан бері жасөспірімдердің қатысуымен жасалған қылмыстардың жалпы санының өсуі байқалады. Қорқыту, ақша жинау фактілері және баланың құқықтарын бұзатын басқа да әрекеттер. Оның ішінде буллинг тіркелген. Полиция дерегінше қылмыс жасаған кәмелетке толмағандардың көпшілігінде бос уақыттары дұрыс ұйымдастырылмаған. Ал кәмелетке толмағандардың өз-өзіне қол жұмсау әрекеттерінің саны 2023 жылдың басынан бері төмендеді. Яғни 10 айда 17 дерек тіркелді. Негізінен жасөспірімдерді мұндай қадамға термелейтін басты себеп жақындармен болатын жанжал. Жыл басталғалы 102 нөміріне отбасылық жанжалдар туралы 5000-нан астам қоңырау түскен. Нәтижесінде жәбірленушілердің 18%-дан астамы өтініш жазудан бас тартқан. Ең көп қылмыс жасайтындар бұл мектепте оқыватқан 9-11 сыныптың балалары 24 және де 58 бұл колледж университет жоқтың қасы деп айтуға болады. Балалар арасында қорқыту, ақша жинау, баланың құқықтарын бұзатын басқа да әрекеттер, оның ішінде буллинг қазіргі таңда күрделі мәселенің бірі болып отыр. Нағыз қылмыстарға тоқтау дейтін болсақ, бұл Ақтөбе қаласында 73 қылмыс жасалып отыр. Мұғалжарда 9, Шалқар 5, Алғада 3, Хромтауда 3, Мартөкте 2, Хабдада 2, Темірде 1, Ойылда 1. Бұл жерде біз қазір тергеу әрекеттері жүріп жатқан қылмыстық істерді санамағанда нақты мынау соттың қаулысы шығып надо жестко принимать меры. Арнасе этим ухорал аппарат полдарма кургенгизде арене выгнушты. Кемендеген он кемге айтамыз. Жалпы жұмыс жасалмаған. Әр жағдай, әр факт. Облыс әкімі қаладағы Амир жеке балабақшасында болған оқиғаға байланысты жиын өткізіп, жауапты басшыларға нақты тапсырмалар берді. Асхат Шахаров тәрбиеленушілерге немқұрайлы қараған балабақшаларға қатысты шараларда қатаңдату туралы талап қойды. Балабақшалардың ішінде бейне камералар орнатылып, оны барлық атана қарай алуы тиіс, яғни қолжетімді болуы керек. Екіншіден, бақылаудың цифрлық жүйелерін қолдана отырып, балабақшаға келіп кеткен адамдарды қадағалауды реттеу қажет. Егер балабақша тәрбиеленушілер
мүшелеріне немқұрайлы қарау фактілері анықталса, онда балабақшаның жұмысы дереу тоқтатылуы керек. Басшылар жазалануы тиіс, деді Асхат Шахаров. Сондай-ақ облыс әкімі заң бұзушылық орын алған жағдайда жедел әрекет ете алмай, ұзақ уақыт ойланып отырған білім басқармасының басшысын сынға алды. Айжан Ерланқызы, Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, апта тынысы. Қоғамдағы ең өзекті мәселенің бірі зорлық зомбылық. Жаулықтысын қорғап, отбасын аялауды ғасырлар бойы азаматтың міндеті санап келген қазақ қоғамында әйелін өлтіру дерегі көбейді. Елімізде биыл 40-қа жуық әйел тұрмыстық зорлық зомбылықтың құрбаны болды. Бала зорлағандар да аз емес. Мәселе назарға алынды. Бала зорлағандардың жазасын ауырлату сұралуда. Ал тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы 16 күндік акция жүріп жатыр. Жазаның қандай түрін ұсынылып отыр? Акция аясында қандай іс-шаралар ұйымдастырылды? Бұл туралы келесі бейнематериалда. Бүгінде отбасындағы тұрмыстық зорлық зомбылық жағдайлары өте жиі кездеседі. Талай адамдар бұл туралы ашық айтпайды, немесе айтуға қорқады. Бұл дұрыс емес. Қазақстан Республикасының конституциясында адамның қадір-қасиетіне қол сұғылмайды, әркімнің ар-намысы мен абыройлы атының қорғалуына құқығы бар деп анық жазылған. Зорлық зомбылыққа азаматтардың құқығын бұзатын бір адамның екінші адамға тәндік немесе психикалық ықпал етуі жатады. Отбасы шағын мемлекет деген сөз оның қоғамдағы алар орнына қарай айтылса керек. Осы бір ғибратты сөз босағаның берік, шаңырақтың биік болуын, халық санының көбейіп қоғам байлығының еселеп артуына өзіндік ықпал ететінін көрсетеді. Өкінішке қарай түрлі жағдайға байланысты шаңырақтың шайқалып, бейгүнә сәбилердің жаутан көзге айналып жататын кездері аз емес. Әрине, берекесі мен бірлігі жоқ, күнде айқай-шу болатын үйде зорлық-зомбылықтың болатыны белгілі. Тәрбие талбесіктен басталады десек, отбасындағы ұрпақ тәрбиесі еш уақытта қоғамды бей-жай қалдырған емес. Тұрмыстық зомбылықта көбіне зардап шегетіндер әйелдер мен жас балалар. Бала үшін ата-анасының үйі әрқашан ең қауіпсіз жер бола бермейтінін айғақтайтын фактілер ел арасында жиі кездеседі. Балаларға, әсіресе кішкентайларға зорлық зомбылықтың үй отбасы ішінде көрсетілуі көзге түсе қоймағандықтан көп жағдайда мойындалмайды. Дөрекілік, балаға күш көрсету, олардың бағдарын өзгерту зорлық-зомбылықты сайып келгенде қылмысты тудырады. Ол тіпті өз-өзіне қол жұмсауға да алып келуі мүмкін. Аймақта осы бір маңызды мәселенің алдын алып, жолын кесу үшін ауқымды акция жүріп жатыр. 16 күн бойы бұл мәселеге жіті зер салып отыр. Апта басында дін қызметкерлері зорлық-зомбылықсыз 16 күн халықаралық акциясына атсалысты. Неке қиюға келген жастарға отбасы құндылықтары, ерлі-зайыптылардың арасындағы татулық туралы семинар өткізілді. Шараға 50-ден аса отбасы қатысты. Тек имамдар емес, кәсіби медиаторлар да жастарға кеңес берді. Бұл тұрмыстық зорлық-зомбылықты жою, ажырасуды тоқтатуға бағытталған маңызды шара. Айтып өтелік, жыл басынан бері елімізде 1500 отбасы ажырасқан. Негізі әйел кісіні құрметтеу, қыз балаларға қамқорлық таныту, ол ер адамның міндеті. Керісінше, әйел кісілерге қол көтеріп, әйел кісінің әлсіздігін пайдаланып әлімжеттік жасау, бұл әрине ер азаматқа жат дүние. Сондықтан ер азамат негізі отағасы дейміз отбасының. Ол керісінше сол отбасын асырап сақтайтын, оларға қамқор болатын, әр түрлі арам ниетті адамдардан қорғайтын ол отағасы болғандықтан. Бұндай жаңағы іс-әрекет бұл мұсылманшылық тұрғысынан да адамдық тұрғыдан да әрине бұл құпталатын іс емес. Нөмірі 19-шы мектеп гимназиясында өткен жиында да тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі қозғалды. Мамандар отбасында орын алатын келеңсіз жайттардың алдын алу бойынша түсіндірме жұмыстары мен зорлық-зомбылыққа тап болған кезде кімге шағымдануға болатын жөнінде ақпарат берді. Қандай да бір тұрмыстық зорлық көрген жандарға еліміз бойынша мына 102, 150, 111 нөмірлеріне тынымсыз қызмет етеді. Ресми статистикалық деректерге сүйенсек, зорлық-зомбылыққа әрбір үшінші отбасы тап болады. Биыл 38 әйел зорлық-зомбылықтың құрбаны болған. Қоғамда әйелдер бұл өзінің жаңағы күйеуінен жәбір көріп жүргендігін айтпайды, іштей жасырады. Тіпті сырт көзге керемет отбасы, тату тәтті сияқты, жаңағы отағасы бала шағасына керемет қарайтын сияқты болып көрінгенмен, сол отбасыда жәбір көріп жүруі әбден мүмкін. Өйткені бізде оны жасырады. Тіпті біздің өзіміздің көзі ашық ұстаздардың арасында да сондай деректер өте көп. Әбден шегіне шыққанша олар көніп, іштен тығылып, бәрін жасырып жүре береді. Сөйтіп, соның кесірінен бізде адам өліміне дейін барып жатқан жағдайлар бар. Біз соны болдыртпау үшін
қазір қазақ қоғамы соған барлық жерде үндеу жасап жатыр. Төзбеуіміз керек. Аталмыш жиынға дағдарыс орталығының маманы да келді. Бастауғалы паназитін әйелдердің көп келетін айтып, орталық тарапынан түрлі әлеуметтік, психологиялық жұмыстар жүргізілетін бас айтты. Тұрмыстық зорлық зомбылыққа келген кезде көбісі құжаттарсыз келеді, жұмысы болмайды, болмасы жұмысын айналып қалады. Сол қыз кеншіктерде жұмысқа тұрғызамыз, бала бақшаға балдарын тұрғызамыз, мектепке тұрғызамыз. Қазірдің өзінде бұл дағдарыс орталығында 15 қыз кеншек бар. Орталықтың арқасында кеншіктер бірқатар мамандықтарды игеруде. Айталық тігінші, шаштараз, сондай-ақ заманауи мамандықтың бірі мобилография, флористикасында жұмыстарды меңгеруде. Тағы бір жиын дағдарыс орталығында өтті. Жиында аймақтағы ерлі-зайыптылардың арасындағы жанжалдың жиілеп кеткені, мұндай келеңсіз әрекеттердің қоғам дертіне айналып бара жатқан сөз болды. Сондықтан сөзден гөрі әрекетке көшкен мамандар күйеуінен зәбір көрген әйел азаматтарға қолдау көрсету шараларын қолға алған. Бұл тұста облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демография саясаты жөніндегі комиссия мүшелерінің жұмысы қызу. Облыс, қала, аудан әкімдері жанында әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссиялар жұмыс жасайды. Ол комиссиялардың негізгі мақсаты отбасылардың әлеуметтік, психологиялық, моральдық жағдайларын шешу, соған ықпал ету. Комиссияның үлкен жұмыстарының бірі осы тұрмыстық зорлық зомбылық профилактикасы бойынша бірқатар субъектілермен, мемлекеттік органдармен, үкіметтік емес ұйымдармен бірлесе жұмыс жасау. Міне 25 қарашадан бастап үлкен науқан басталды. Осы науқанның аясында біз биыл тек қана сол комиссия мүшелерін емес, жалпы қоғам белсенділерін, мәслихат депутаттарын, жастарды, оқушыларды, ардагерлер, аналар кеңестерін тартып, түрлі шаралар өткізіп жатырмыз. Зорлық зомбылыққа ұшыраған әйелдерге арналған орталықтың жұмысының маңыздылығын бүгін біз міне дөңгелек столда тыңдадық. Істеніп жатқан жұмыстар, осы жағдайға ұшыраған әйелдердің өздерінің көзқарасын, олардың қандай бүгінгі күні ұсыныстары бар екен, балалардың бүгінгі жағдайын көрдік. Сондықтан қалалық гендерлік комиссия мүшесі ретінде, қалалық мәслихат депутаты ретінде біз әрине осы орталықтың жұмысына әрқашанда көңіл бөлеміз, бақылауымызды ұстаймыз. Айта кетейік, аталмыш орталық 2018 жылы ашылған. Содан бері мұнда 750-ге жуық жеке тұлғаға қамқорлық қызмет көрсетілген. Олардың 256-сы әйел азаматтар болса, 450-ден астамы балалар. Жыл басынан бері 168 жеке тұлға қызмет алған. Ал қазіргі таңда? Қазіргі таңда орталықта 28 қызмет алушы жатыр. 8 әйел, 20 балалар. Жылдан жылға зорлық-зомбылық құрбандары артып бара жатыр. Акция барысында біз жаңағы халық көп шоғырланған жерлерге барып, бұл орталықтың білмейтін адамдар бар. Соларға біз жаңағы буклеттер таратып, осы орталық туралы айтамыз. Содан кейін осы бір байқайтынымыз, осы акция кезінде орталыққа келіп түсетін қызмет алушылар саны көбейеді. Акцияға арналған 16 күн ішінде орталықты паналаған әйел азаматтар үшін психологиялық тренингтер ұйымдастырылады. Тағдыр тауқыметін тартып, зорлық-зомбылықтың құрбан болған нәзік жандыларға аймақ медиаторлары да кеңес бермек. Тұрмыстық зорлық-зомбылық тағдырларды талқандап қана қоймай, демография өсіміне де кері әсер етері сөзсіз. Отбасындағы жалпы қоғамда болып жатқан зорлық-зомбылықтың демографияға енді тікелей кері әсері бар. Өйткені ерлі-зайыптылардың арасында отбасындағы келіспеушіліктің салдарынан, мысалы, өмірге ұрпаға келуде бұл кері әсерін тигізеді. Мектеп оқушыларына осы зорлық-зомбылықтың алдын алу және болдырмау, яғни ол отбасында қоғамда орын алған жағдайда арнайы кризистік орталықтарға хабарласу, үнсіз қалмау және белгіленген нөмірлерге шұғыл хабарласу. Осы жөнінде кеңірек ақпарат бердік. Тұрмыстық зорлық-зомбылықты көріп өсу болашақ ұрпаққа қауіп төндіреді. Мұндай отбасындағы балалар бұл әрекетті отбасылық дау жанжалдарды шешудің негізгі құралы ретінде қарастырады және болашақта өзінің отбасына да осы әрекетке жүгінетін болады. Отбасылық зорлық-зомбылық сонымен қатар ажырасулар мен толық емес отбасылар санының көбеюіне, балалар панасыздығын және жасөспірімдердің арасындағы құқық бұзушылық сияқты бірқатар әлеуметтік мәселелер тудырады. Отбасы адамзаттың өзінің өмір сүру тарихында құрған ең ұлы құндылықтарының бірі. Отбасының даму үстінде болуына, сақталуына және нығайып отыру қоғам және мемлекет әрдайым назарын бағыттайды. Әр адамға жас шамасына қарамастан берік әрі сенімді отбасы қажет. Қазіргі таңда бүкіл әлемде отбасы ішіндегі тұрмыстық зорлық-зомбылық кең тарауда. Соңғы жылдары тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі құқық қорғау органдары мен халықтың назарын күшейте түсті. Сондықтан полицейлер бұл мақсатта жұмысты жүйелі түрде жалғастыра бермек. Мақсат отбасын ажырату емес, керісінше бірлігі бекем, берекелі шаңырақтың санын арттыру.
Әр баламен отбасынан тыс жұмыс жасайтын осы мектеп, балабақша, білім беру мекемелері болғандықтан осы жерде негізден мектептегі педагог-психолог, әлеуметтік педагог және осы балалармен жұмыс жасайтын қиын жағдайдағы кәмелетке жас толмаған балалармен жұмыс инспекторларын басын қосып отырмыз. Зорлық-зомбылық тақырыбын өрбітеміз. Бұның ішінде зорлық-зомбылықтың тұрмыстық жағдайы қозғалады. Және зорлық-зомбылыққа көп жағдайда ұшырайтын кәмелеттік жасқа толмаған балалардың жағдайы қозғалады. Сондай-ақ акциясына жастарға арналған тренинг ұйымдастырылды. Облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның мүшелері жапа шеккендерге қайда бару, не істеу, қалай көмектесу керектігін айтты. Практиканың 4-ші күнінде осындай жастарды осындай өмірде болып жатқан тұрмыстық зорлық-зомбылық қауіпті ісіне жоспарлаған жобасы өтті. Таныстық, білмегенімізді білдік. Жердегі мектептерде, колледждерде күш көрсетіп жатыр. Біреулерді қорқытып, ұрып, соғып, ақша сұрайды. Ол өте дұрыс емес деген ойдан. Жастар өзен алға қойған мақсаттарына барып, ондай іске жоламай, тек ата-анасын қуантып, сабақтарын оқып жүрсе болды. Акциясында кезекті шара мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде өтті. Мұнда отбасылық және тұрмыстық мәселелердің алдын алу бойынша жаттықтырушылар құраммен жиын өтті. Мұндай кездесу бір мезетте қаладағы 10 мекемеде өтті. Сонымен қатар проблемалық отбасылар мен профилактикалық әңгімелер жүргізу жоспарда. Бір жылдың ішінде 236 орталыққа тіркелген ана мен балаға психологиялық көмек көрсетілді. Оның ішінде және де сырт жедел шақырулардан сырт жаққа көмектесумен біздер 63 анаға көмектестік. Бұл ішінде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа душар болған көрген, тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген аналарды біз психологиялық қолдау көрсету арқылы көмек білдіріп, жаңа өмірге бейімдедік деп айтсам болады. Қоғам үшін ең бастысы тәуелсіздік, адам үшін бас бостандық және уайым қайғысыз өмір. Оның кепілі заңдылық. Тәуелсіздік төрімізден орын алған қоғамымыздағы ең басты құндылық адам бостандығы. Адамның және азаматтың құқықтары мен бас бостандықтарын қамтамасыз ету және қорғау конституциялық заңдылықтың басты талабы. Райгүл Еншібай, Арман Досмағанбетов, Самат Қалекенов, апта тынысы. Жыл басынан бері облыста дін қызметкерлерінің ұйымдастыруымен мыңнан астам қайырымдылық шарасы өткен. 150 мыңға жуық отбасына әлеуметтік қолдау көрсетіліп, 8 отбасына баспана кілті табысталды. Су жаңа 2 мешіт халық игілігіне берілген. Бұдан өзге де өңірлік дін саласындағы биыл атқарылған жұмыстар жайлы тілші тарқатады. Дегенмен өз мәнін тапқан ілкімді істе аз емес. Соның бірі діни басқармада дін мен дәстүр бөлімінің ашылуы. Бұрын ол бір сектор ретінде жұмыс жасайтын, яғни уағыз насихат бөлімінің аясында, қазір тек арнайы бір бөлім ретінде ашылып, жұмыс жасалады дін мен дәстүр. Өйткені бізде көптеген мәселелер осы дін мен дәстүр мәселесі бойынша туындайды, яғни дінді дәстүрге қарсы қойып жатады. Сондықтан дәстүрімізді, дінді ажыратып, ара-жігін ажыратып, яғни көптеген дәстүрлердің дінмен астасып, діннен алынған, негізін діннен алған деп айтсақ болады. Жыл басынан бері дін қызметкерлерінің ұйымдастыруымен аймақта мыңнан астам қайырымдылық шарасы өткен. Нәтижесінде 150 мыңға жуық көмекке мұқтаж отбасына қайырымдылық қолдау көрсетілген. Тіпті баспанаға мұқтаж жандарға ел үлесі пәтерге акциясы арқылы пәтер де үлестірілген. Биыл 6 отбасыға, мұқтаж отбасыға осы ел үлесі пәтерге жобасы бойынша жаңағы пәтер кілттер табысталды. Бізде енді мынау білесіздер қарекет қоры дейміз, инфақ жобасы бойынша да басқа қайырымды қорлармен бірлесіп жұмыс жасаймыз. Инфақ жобасы бойынша бізде 2 аудандық мешіт имамына, Ойыл ауданына, Қобда ауданы деген сияқты 2 ауданға жаңағы қызметтік пәтер табысталды. Ол сол жерге имамдардың тұрақты жұмыс жасау үшін деген сияқты. Бұл жоба жалпы бүкіл барлық аудандарды қамту
мақсатында ұйымдастырылып жатыр. Өңірде діни ахуалда тұрақты, тіпті жат діни ағым өкілдерімен жұмыс жасау үшін әрбір мешіттен арнайы жауапты маман бекітілген. Әрі бұл бақта 12 аудан мен қаладағы 10 мешітте ауыз толтырып айтарлықтай нәтиже бар. Жалпы әрбір имамға әр айда ең кемі бір жат ағым мүшесімен жұмыс жасап, оны ханафи мазхабына бағыттау тапсырылған болады. Әрине бұл өте күрделі жұмыс, десек те 135 адаммен жеке қаншама кездесулер өткізген, 135 адаммен. Оның 8-і қазір имамдардың ықпалымен дәстүрлі ханафи мазхабына қайтып отыр. 35-і біздің Қазақстан құндылықтарына бейімделген. Аймақтағы әр мешітте кезең-кезеңмен күрделі жөндеу жұмыстары жасалып отырады. Оған қоса, биыл бой көтерген су жаңа 2 мешіт халық игілігіне берілген. Шалқар ауданында Мүңкөбе ауылында жаңадан мешіт ашылды. Одан кейін осымен Ақтөбе қаласында Ақжар 2 ауданында мешіт қазіреті білім мешіт ашылып халыққа берілді. Одан бөлек қазірде бізде 8 мешіт салынып жатыр жалпы облыс бойынша. Оның 4-і бітуге жақын деп айтсақ болады, яғни жұмыстар толық аяқталуға жақын. Келесі жылдары пайдалануға берілетін болады. Ал аудандар ішінде қай істе де көш бастап тұрған Мұғалжар ауданының мешіті. Мұндағы дін қызметкерлері аудандағы діни ахуалдың алдын алу жолында күрделі жұмыстар атқарып келеді. Сөйтіп халықпен де, дін өкілдерімен де байланысты нығайта түскен. Мына район орталықтарда екі адамнан қызмет қылады, жаңағы көмекшісі, бас имам мен оның көмекшісі. Осы 19 мешітте 11 қызметкер бар. Имамдармен байланысымыз, тығыз байланыстамыз. Қазір енді әлеуметтік желі дамыған уақыт қой. Сол сияқты мына WhatsApp желісі бар, сол арнайы группаларымыз бар. Бір-бірімен күнделікті хабарласып, жағдайларын біліп отырамыз. Діни басқарманың 5 бағыт бойынша қызмет жасадық. Бұл бірінші алғашқы бағыты дін мен дәстүр бағыты. Енді дінмен бастыру уақытында біздер сол елімізге арнайы жаңа конференция, семинарлар өтеді, жаңағы дінмен дәстүрдің нелерін жаңа насихатталады. Айта кетейік, бүгінде аймақта 68 мешіт, 164 дін қызметкері бар. Салаға жауаптылар үнемі діни тұрақтылықты назарда ұстауға машықтанған. Әрі алдағы жылы діни шаралар санын арттырып, қайырымдылық істерді одан әрі жандандыруды көздеп отыр. Нұрболат Қуантайұлы, Арман Досмағамбетов, апта тынысы. Насихат ихсан бағыт деген бар. Ол жаңағы қоғам дерттері тақырыбында, жүрек дерттері тақырыбында біздің суицид, нашақорлық, зина, тағы да людомания, тағы да сол секілді қоғам дерті, ойын құмарлық деген секілді тақырыптарда біз видео уағыздар YouTube-тарға жүктеп, семинарлар, телеканалдарға сұхбат беріп, жалпы түсіндіру жұмыстарын, семинарларды ұйымдастырдық. Ол мешіт төңірегінде басқа да жерлерде ұйымдастырылды. Мәселен, одан бөлек жаңағы біз жаңағы қоғам қайраткерлерін және де мынау кезіндегі қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың ұрпақтарымен кездесу ұйымдастырылдық. Одан бөлек жаңағы уағыз насихат жұмыстарын онлайн және офлайн режимде тікелей эфирде Instagram желісінде уағыздар жүргіздік. Одан бөлек жаңағы діни оқуға ағарту деген бар. Ол бағытта жаңағы имамдардың курстарға, семинарларға жіберіп, олардың білім жетілдіру курстарына жіберіп, олардың білімдерін арттырдық. Одан бөлек мемлекеттік мешіт төңіректерінде жаңағындай сауат ашу курстарында облыс бойынша 1450 адамда оқыттық. Одан бөлек соның ішінде Құран жаттағандар бар, мәселен 200-ден астамы Құран жаттап, одан бөлек жаңағы 300-ден астамы намаз үйренді, мәселен. Өзіңіз айтып отырған осы 5 бағыттың ішінде қай бағытқа басымдық берілді? Жалпы негізгі сол 5 бағыттың ішіндегі биылғы қоғам діни басқарманың бекіткен ізгі қоғам жылына басымдық берілді. Бірінші бағытқа, яғни? Бірінші бағыт. Қоғамның үйткені біз алға сүйреу үшін, ізгілікке жеткізу үшін ізгі қоғамды құруымыз керек, оның жан-жақты атсалысуымыз керек. Жаңа тағына толтырып кететін болсақ, жат ағымды сақтандыру мақсатында біз жаңағы 135 жат ағым өкілдерімен жеке кездесу ұйымдастырып, соның ішіндегі 15 адамды Қазақстан қоғамдық құндылықтарына бейімдедік. Соның ішінде 8 адам дәстүрлі діни ханафи мазхабына қайтты, оны алды. Яғни біздің сол мамандардың жұмысының арқасында сол секілді жаңағы түрмеге жаңағы түзету мекемелеріне 3 имамымыз кіріп, апта сайын бізде дәрістер ұйымдастырылды. Олда да сол 16-дың аясында болды, мәселен. Дей тұрғанмен аудандық мешіттерге де осындай
діни маңызы бар шараларды өткізуге тиісті тапсырмалар берілген болатын, е? Дей тұрғанмен, жыл ішінде бұл тапсырмалар орындалмай кенжелеп қалған сынайды. Я бізден облыста 12 аудан бар, 12 ауданның өзіне қарас ауылдары бар. Әр ауылда жұрақтыда жоғары білімділер бар, оташа курстан өткен мамандар бар. Сол секілді әр аудан өзінің шама шарқына қарай берілген тапсырмаларды шама келгенше орындады. Дегенмен әрине кемшілік түзілмей, біз дамымаймыз бәрбірде. Сол кейбір шараларды біз көп жағдайда сол қалада, Ақтөбе қаласында, облыстық мешітте, қалалық мешіттерде көбірек өтті десек болады. Енді Аллаға шүкір біз ауданның көмегімен көп деген халыққа осы қымыдымының 50-сі пәтері акциясы аясында біз 6 үй тапсырдық мәселен. Оның ішіндегі 5 үй көп балалы отбасыларға бір үй діни қызметкерге берілді. Соның жұмсалған қаражат мәселен 56 миллион теңгені құрады мәселен. Ол бірден бөлек Рамазан Құрбан айт кездерінде де миллиондаған қаражатқа біз жаңағындай ауызашарлар ұйымдастырдық, еттер таратылды мәселен. Оның да санында шексіз. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, мыңнан астам қайырымдылық шарасын өткіздіңіздер жыл ішінде. 150 мыңға жуық отбасына қайырымдылық жасадыңыздар. Иә. Иә, 150 мыңнан біздің барлық шараларды айтқан кезде 150 мың адамға қайырымдылық шаралары жасалды. Қандай қайырымдылық шаралары? Бұл енді жаңағындай өмірге үміт сыйла деп мәселен жаңағы аурумен күресіп жатқан адамдарға қаражаттай берілді. Одан бөлек мүмкіндігі шектеулі жандардың орталықтарына барып ауызашар берілді. Оларға мәселен сурда переводпен біз уағыз насихат жасадық, кейбір уағыздарымызды сурда переводпен аударып жеткіздік оларға. Сол секілді жаңағы шаралардың ішінде ауызашарлар жасадық. Одан бөлек жаңағы мүмкіндік жетімдер үйі бар аталар, қарттар үйі бар, аналар үйіне барып сондай шаралар жасадық. Одан бөлек жаңа студенттер бар. Студенттерді қолдау мақсатында оларға да грант бөлу мақсаты бар. ХМДБ-ның гранты деген грант бар. Содан Ақтөбеде оқып жатқан Нұрбар университеті мен еліміздегі медреселерде оқып жатқан шәкірттерге грант және стипендия шәкіртақы тағайындалды. Осындай да көптеген шаралар бар. Одан бөлек мүгедек жандарға да отбасы асыраушы жоқ, жалғыз басты аналар деген сияқты көптеген адамдарға көмектер берілді. Қазір өзіңіз білесіз, өңірімізде тұрмыстық зорлық зомбылықсыз 16 күн республикалық акциясы жүріп жатыр. Бұл акция барысында қандай да бір діни шаралар өткіздіңіздер ме? Тәрбиелік маңызы бар шаралар? Иә, жаңа да айтып отырмыз ғой, биылғы жылды біз ізгі қоғам аясы жылды жариялады ХМДБ. Соның аясында біз бұл жаңағы зорлық зомбылық сіз 16 күн деген жоспардан бұрында біз сол отбасылық семинарлар өткіздік. Тату отбасы ел тіреге ажырасу Алла сүймейтін іс деген сияқты шараларды өткізіп келгенбіз Ақтөбенің аудан қала мешіттерінде. Оған біз жаңа мешітке келген, неке қиғанда және бұрынғы неке қиғанда адамдардың барлығын шақырып алып соларға семинарлар өткізген болатынбыз. Яғни ердің әйел алдындағы міндеттер деген сияқты. Ал жаңағы айтып отқаныңыз 16 күндік зорлық зомбылықсыз дегенді, ол да жақында ғана өткізілді оған қатысты. Арнайы медиация орталықтарына маман шақырдық біз. Облыс көлемінде, республика әлем көлемінде танымал сол кісілермен шақыртып біз облыстың бас имамы бар жас отбасыларға шара өткізіп өткен аптана. Және бүгінде де жаңа жұма намаздан кейінгі жиналған жастарға біз арнайы мамандарды шақыртып осы зорлық зомбылықсыз қоғам мәселесінде де шара өткіздік. Қателеспесем, биыл су жаңа бой көтерген екі мешіттің тұсауын кестіңіздер. Иә, Аллаға шүкір, халықтың өзінің алға басу мақсаты, яғни қоғамның сол ізгілікке бастау мақсатында біз жаңағы Мөңкебей шалқар ауданында, Мөңкебей ауылының мешітінде, ауылдық мешітінде ашылды. Сол секілді жаңағы мынау недегі Хлебодаровка деген жер бар, бізде Мәртөк ауданында сол жерде де мешіттер ашылды. Алдағы жылы дәл осындай жаңа мешіттердің тұсауын кесу ойда бар ма? Аллаға шүкір, енді біз облыстың әкімдігі мен діни істер басқармасымен бірлесіп арнайы жыл сайын мешіт салым біткен сайын жерлерге орындар рұқсаттар беріледі. Соған қатысты біз 8 мешіт құрылысы жүріп жатыр. Енді келесі жылға соның бір 3 мешіті ме ашылу жоспарлануда. Өңірдегі ең өзекті мәселелердің бірі діндегі тұрақтылық. Жат ағым өкілдерімен, яғни тұрақтылықты сақтау. Бұл бағытта қандай шаралар жүзеге асырылып жатыр? Иә, біз ең бірінші кезекте әрине оларды жолатпау мақсатында, оларды көбейтпеу мақсатында біз жастарымыздың бойына салт-дәстүр мен дінді сіңдіруіміз керек. Сонда ғана біз оларға, олардың тобына олар өздері бармайтын болады. Сондықтан алдын алу мақсатында өзіміздің негізгі жамағатты сауаттандыру, яғни оларға діни білімді
негізгі сол кезіндегі ата-бабамыздың салып кеткен ізімен, небір әуле біздің жерімізден шыққан қайрат, дін қайраткерлерінің жолымен тәрбиелеп жатырмыз, Аллаға шүкір. Одан бөлек жаңа мешіттің төңірегінде шектеліп қалып жатқан жоқпыз біз. Сол жаңа айтқаным бар, жоғарыда айтқандай, жоғары оқу орындарын студенттермен кездесу, мектепке бару арқылы да біз қоғамда да сіңісіп сондай насихаттар жүргізіп жатырмыз. Шат ағымның жетегінде кетіп қала жаздаған қанша азаматты Шырғалаңнан шығара алдыңыздар? Бұл жерде бұлармен жұмыс істеу өте қиын. Бірақ арнайы мамандар бөлінді, жоғары білімді мамандар бар облысымызда, соған қатысты бір 21 маман бөлінген болатын. Оған жекеге арнайы жеке кездесу ұйымдастырып, соны жаңа айтқанымдай 135 адаммен кездестік. Соның ішінде жаңағы түсіндіру, бір рет 2-3 кездесу арқылы, 4-5 кездесу арқылы солардың біз ішіндегі 15-ін Қазақстан құндылықтарына қайтардық, қоғамдық құндылықтарына сіңісіп, одан жаңағы айтқанымдай 8 адам дәстүрлі бағытымызға қайтты, яғни бас тарттым, жатағымнан бас тарттым деп олар не істеді, қайтты 8 адам. Осындай нәтижелер бар. Бір қатары жыл бойы атқарылған мәселелерге тоқталдық, жұмыстарға, соның ішінде алда қандай жоспар бар? Енді әр жыл сайын жоспармен жүреміз ғой. Биыл енді алдағы уақытта желтоқсанның ішінде де көптеген мереке келе жатыр, Аллаға шүкір. Соның ішінде жаңағы 16 желтоқсан күнінде бізде де шараларымыз бар, ұйымдастыратын сол халыққа ізгілікті шақыру мақсатында. Ал енді 24-ші жылда бұйырса сол қаңтар айында жоспарларымыз құрылып, сонда тағы да жұмысты, жаңа жыл жұмысын бастайтын боламыз. Жақсы, Нұрбол мырза, ендеше жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Барша көрерменнің атынан бүгінгі сұхбат үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, әрі қарай бағдарламамызды қайта жалғастырамыз. Қазақстанда бос ақпарат сатқыштарға қарсы онлайн петиция басталды. Құжат авторлары биліктен пайдасыз курстарды сатқан үшін блогерлерге қатысты жазаны күшейтуге шақырады. Шын мәнінде мұндай жандар елді қалай құрығына түсіреді? Бұл туралы арнайы мамандармен тілдесіп қайтқан әріптесім өрбітсін. Бүгінде білімі жоқ, бірақ көпке ақыл айтқыш коуч, психологтар, блогерлер көбейген. Олар өздерін сарапшы ретінде көрсетіп пайдасыз ғана емес, шындыққа жанаспайтын, тіпті зиянды ақпаратты насихаттап халық санасын улауда. Миллиондаған теңгеге бай боламын деп курс сатып алып, артынша бармақ тістеп ақша да жоқ, курс сатқан адамның өзіне таппай қалып жатады. Мұның бәрі халықтың ақпараттық сауатының аздығынан болып жатады. Кім екен, қалай, қандай курс беріп жатыр екен, қандай ақпарат беріп жатыр деген сияқты. Мен қызық көріп соларды қарадым. Қараған кезде менің түсінгенім, оларда ешқандай тәжірибе жоқ, ешқандай диплом жоқ, былай қарасаңыз, жоғары білім немесе орта білім деген. Элементарно олар шетелдің, көбіне психология кітаптары шетелден алынады ғой, сол кітаптарды оқиды, оны қазақшаға аударады, өзі нені түсінеді, соны халыққа жеткізіп жатыр. Былай істеңіз, былай істеңіз деген сияқты да. Ал нағыз психологияға үңілетін болсақ, психолог ол ақыл айтпайды, ол кеңес бермейді, былай жаса, былай жаса деген сияқты. Ол бағыттарды ғана ұсынады. Нағыз оқыған психолог сол бағыттардан келген пациент деп айтамыз, біз енді кеңес алуға келген адамды. Пациент өзі таңдайды, қай жолды алу керегін. Ақпарат ағыны көп заманда сан соғып қалмас үшін нақты тұжырымдалған дүниелерге сену қажет. Көбіне көп мұндай жалған ақпарат жетегінде кететін жастар қауымы. Ашықтан ашық пайдасыз өнімін жарнамалап, есесіне қалтасын қалыңдататындардың негізгі көздегені сіздің мәселеңізді шешу емес. Адамдар рухани аш. Бір жағынан ақпарат көп өте. Жан жақтан келіп жатқан ақпарат көп, себебі элементарно TikTok-ты ашсаңыз, мысалы, енді жүргізіп отырасыз ғой, да? Жүргізіп отырған кезде неше түрлі видеолар шыға береді, неше түрлі видеолар шыға бергеннен кейін адамның миыда шатаса береді. Мына шоғырланбайды да, миы сосредоточиться етпейді нақты ақпаратқа. Сол сияқты халық рухани аш болғандықтан көбіне әйел адамдар деп айта аламын. Осындай бір жерде бір жағдай ақпарат ұсынса, соның жетегіне еріп кетеді, сенеді. Психолог маманның пікірінше, мұндай алаяқтардың көбеюі қоғам дерті. Олар өздерінің соңынан білімсіз ақпаратты сүзгіден өткізе алмайтын жас толқынды әкелуде. Жастар қауымнан да бұл турасында көзқарасын сұрап білдік. Петицияға қарсы жастардың бірі Бекзат Хамзағали. Оның ойынша қазір медициналық білімі жоқ. 2-3 айлық курсты меңгеріп алып, косметологпын деп кеуде қағатындар көп.
Басым көпшілігі өздері сеніп барған косметологтардан зардап шегіп жатады. Мұндай жайттар таныстарымның басынан өткен дейді. Бірақ олардың арнайы медициналық білімі жоқтар. Ондай жағдайлар болған, мысалы, олар ертен оған келетін адамдарда ондай случайлар болған. Битке қатысты. Кесірі тиген. Иә, кесірі тиген, кері әсерін берген де. Ол, мысалы, олардың білімі жоқ медициналық. Ол жай ғана курс оқығандар. Шымшық сойса да қасапшы сойсын дегенде әр маман өз саласының білгір маманы болғанына не жетсін. Алайда бұл петицияға қарсы жастардың бар болғанымен бейтарап қарайтын жастар да бар. Жалпы бұндай петицияға мен көзқарас нейтралды болып табылады. Өйткені бұл курстар барлық жағдайда пайдалы емес деп айта алмаймын. Кейбір курстар, яғни кейбір адамдардың ақпараттары беретін білімдері, яғни бізде халыққа өте пайдалы болып табылуы мүмкін, но ішіне кездесуі мүмкін, яғни бана пайдасыздар, адамдар алдан қолу мүмкін, яғни машинист ала қатыру дейді сияқты нәрселер. Мен өз көзқарасым нейтралды. Әлеуметтік желілерде осы жасаватқан курстардың жалпы отзывтарын тексере отырып, ол адамға, яғни сенгендіктен курстарын сатып алуға болады. Яғни мен көп жағдайда курстардың барлығын жаман демеймін. Егер де оларды қарап тексеріп алатын болсақ, яғни курстардың адам өміріне түбегейлі өзгертуге де мүмкіндігі болатын болады. Қалай болғанда да алаяқтардың құрығынан сақтану шарт. Облыс бойынша әзірге дәл осындай іспен директор келмеген. Алайда тырнақша ішіндегі ауасартқыштар ғаламтор алаяқтарына жатады. Бүгінде қаламызда 600-ден астам қылмыстық іс тіркелген. Елімізде әлеуметтік желілердің дамуымен блогерлер мен инфоблогерлердің ықпалы артып келеді. Сонымен бірге біз жалған сарапшылар ретінде сипаттардың құбылысқа там болмаймыз. Олар онлайн платформаларда алаяқтық өнімдерді ұсынады, бірақ өкінішке орай бұл өнімдер көбінесе практикалық құндылықсыз. Сонымен қатар елімізде жалған сарапшылардан таралған ақпарат шындыққа жатпайды. Олар да интернет алаяқтарға жатады. Осыған байланысты Ақтөбе облысы полиция департаменті тұрғындарды сақ болуға сұрайды. Сөз соңында айтарымыз, қандай да бір курс сатып алмас бұрын оның қаншалықты сапалы екеніне, сондай-ақ курс өткізіп жатқан адамның кім екеніне назар салыңыз. Ботагөз Сахиджанова, Азамат Сауханов, апта тынысы. Қазақстанда биыл қыс ерекше жылы болады. Мұндай қыс 20 жылдан аса уақыттан бері мүлде болмаған. Синоптиктер мәліметінше бұл мүлде аномалия емес. Республика аумағында атлантикалық аймақтардан жылы және ылғалды ауа массаларының жиі қозғалуы күтіледі. Биыл қысты ақылпасыз өткізетініміз қаншалықты рас? Мұның себебіне синоптиктердің мәліметі туралы келесі бейнематериалда. Қазақстанның консультативтік маусымдық ауа райы болжамына сәйкес 2023-2024 жылдардағы қыс 2001-2002 жылдардағы қыстың сценарийіне сәйкес келеді. Яғни жауын-шашын нормаға жақын немесе одан да көп жылы болады. Синоптиктер мұны климаттың өзгеруімен түсіндіреді. Алдағы уақытта, яғни 2023-2024 жыл аралығындағы қыс айларында ауа температурасының жоғарылауы мен және жалпы Эль-Ниньо құбылысының әсер етуімен байланысты Қазақстанның басым бөлігінде, оның ішінде Ақтөбе облысының басым бөлігінде жылы қыс күтіледі. Яғни барлық үш ай бойынша температураның 1-2 градусқа жоғарылауы күтіледі. Және де ақпан, және де қаңтар айларында жауын шашын мөлшерінің де қалыптыдан жоғары болуы күтіледі. Қаңтар және ақпанда жауын шашын республиканың басым бөлігінде нормаға жақын немесе одан жоғары болады. Желтоқсанда жауын шашын республиканың басым бөлігінде нормаға жақын. Республиканың солтүстік жартысында нормадан төмен болады деп болжат синоптиктер. Ал желтоқсан айындағы болжам бойынша қар жауса да бірден жоғалады. Осы айда жаңбыр түріндегі жауын шашын басым болады. Сондай-ақ тұман, көктайғақ болып, желдің екпіні секундына 15-20 метрге жетеді. Желтоқсандағы орташа ауа температурасы Цельсий бойынша -6-дан +3 градусқа дейін болады деп күтілуде. Жалпы желтоқсан айында бірінші декадасында және екінші декаданың соңында, үшінші декадада қар жауы және де бұрқасын болуы ықтимал. Кейбір уақыттарда тұман және көктайғақ болуы 15-20 метр секундқа дейін желдің ұйтқуы ықтимал. Ақтөбе облысы бойынша осы алдағы демалыс күндері бірінші
желтоқсанда, облысын солтүстігінде, батысында, ал 2-4 желтоқсан аралығында облысын басым бөлігінде жауын шашын, бірақ оның ішінде көбінесе жаңбыр болуы ықтимал, көктайғақ және де бұрқасын облысын солтүстік аймақтарында 15-20 метр секундқа дейін желдің ұйытқуы күтіледі. Наурызда Қазақстанда ауаның орташа айлық температурасы нормадан 2 градусқа жоғары болады деп болжаған. Еліміздің басым бөлігінде жауын-шашын нормадан жоғары болады деп күтіледі. Айжан Ерланқызы, Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, апта тынысы. Қымбатты көрермен, апта тынысының бүгінгі шығарылымы осымен тәмәм. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік.